жаһанданудан сақтануымыз керек, ұлт ретінде өзімізді жойып алуымыз қаупіміз бар деген сияқты, халқымыз аз деген сияқты мәселелерді алға тартып жатады. Біз осыны талқылап көрейік. Студияға Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты саясат Нұрбек мырзаны шақырамын. Астана халықаралық университетінің доценті Нұрбек Исабай. Студенттердің көп екені көрініп тұр. Біздің жалпы бүгін студенттер бақытты шығар, күнде көре бермейтін, ұстатпайтын ел ағалардың бәрі осында, оларға да бір қосып қойсаңыздар. Қазақстан стратегиялық зерттеу институтының директорының орынбасары Алуа Жолдыбалина ханым. Алуа ханым, қошеметтеріңіз болсын. Енді жаһандану деген не? Жаһандану деген кезде ең алдымен көзімізге не елестейді? Бұл инновация, ғылым, техника, даму елестейді. Сонымен бірге таяқтың екі ұшы болады. Бір жағында сол даму болса, екінші жағында бұл жаһандану ешқандай шекараны білмейді. Тіліңіз бар, руханиятыңыз бар, ол ешқайсысын мойындамайды. Жаһанданудан Алуа ханым, бізге мүлдем керек емес, оған төтеп беруіміз керек, өзіміздің иммунитетіміз болу керек деп айтып жатсыз. Жалғастырыңызшы пікіріңізді. Сіз жаһанданудан неге қорқасыз, неге сақтануымыз керек? Жалпы жаһанданудан бұл жерде толыққанда бас тартуға болмайды, әрине дегенмен. Бұл жаһандану, оқшаулану процесімен қатар жүреді. Бірақ бізде жаһандануға өзіміздің бір иммунитетіміз болу керек бәрібір. Толық міне жаһандану процесіне біз берілдік, міне барлық жаһандық элементтерді алдық, барлық брендтерді кидік, барлық жағдай жаһанға танымал жағдай брендтерді пайдаланамыз деп айтамыз, бірақ дегенмен бізде ұлттық ішкі өнім, ұлттық ішкі бір өзіміздің бір башқан кезде мазмұнымыз болуымыз керек. Ол башқан кезде толыққанды әрине жаһандану процесіне толыққанды 100% тұтып бере алмайды. Болу керек па, жоқ, әлде бар ма бізде, айтыңызшы? Бізде бар. Иммунитет бар ғой бізде? Иммунитет бар. Онда алаңдайтын ешқандай негіз жоқ па, Нұрбек мырза? Алаңдайтын негіз жоқ, өйткені жаһандану, менің ойымша, сөзбен айтқанда шекаралардың жойылуы, әлемнің бір кішкентай бір ауылға айналуы деген сөз. Бұл мәжбүрлі бір процесс, барлық мемлекеттер ол жаһанданудың қазір ішінде. Бірақ әрбір мемлекет бәсекеге қабілетті экономикалық тұрғыдан, саяси, қаржылық, технологиялық, жан-жақта мәдени тұрғыдан бәсекеге қабілеттілікті үйренеді, сөйтіп жаһанданудың теріс ықпалдарынан сақтана алады. Ешқандай негіз жоқ алаңдауға дейсіз, Алаңдауға негіз бар, әрине, біздің қорғайтын өзіміздің дәстүр. Мынаны қараңыздар. Мысалға, бала тәрбиелеп отырған отбасы. Ол бала отбасында барлық адам қазақ тілінде сөйлейді, барлық ана тілін біледі. Бірақ сол өсіп келе жатқан балаларды қарайықшы. Тілді ұмытып бара жатыр. Себебі оны тәрбиелеп жатқан ата-анадан бөлек теледидар бар, интернет бар. Сөз білмейді, сөйлеу білмейді. Сондай жағдай көп қой мысалға. Оларды қалай сақтаймыз? Тілімізді үйрету үшін. Әлде бір уақыт өткеннен кейін бәрі түзеліп кете ма? Саясат мырза. Енді біріншіден жаһанданудан қалқан жоқ. Біз қаша алмаймыз жаһанданудан. Неге десеңіз, телекоммуникациялар, интернет желілері, әлеуметтік желілерден бір ғана жолы бар, бірақ Алуа ханыммен келісемін. Өз-өзімізді жоғалтып алсақ, ондай үлкен сол ақпараттық ағымның ішінде. Бір-екі жақсы үлгілер бар халықаралық практикада. Модельдер. Жапония, қазіргі соңғы әсіресе 10 жылда оңтүстік Корея. Алихан Бөкейханұлының Алашорданың басшысын есіңізге алсақ, ол қалай сотталды? Жапонияның тыншысы деп сотталды. Неге десеңіз, бірнеше мақалаларында қазақ елдің бір ғана жолы бар, ол сол Жапонияның өз тарихымызды, тілімізді, дінімізді сақтап қалып, бірақ модернизация процестеріне қосылу. Сондықтан бір ғана жолы бар, негізінде ол қазақша өзіміздің шынайы контентті шығару. Жапондар балаларына 6 сыныптан бастап қана өзге тілді үйретеді. Ал бізде 3 тілден бастаймыз бірден. Бұның қаупі бар ма? Бұның бір жағынан методикалық, әдістемелік жағынан кішкентай балалар тез үйреніп кетеді тілді, оңай болады. Бірақ дұрыс айтасыз, мына нейрондық байланыстарды қалыптастыру жағынан олар шатасып кетуі мүмкін. Сондықтан 1 мен 5-ші, кемінде 1 мен 3-ші сыныптардың арасында бір тілді үйренген абзал. Мінеге бір тілдікті айттық. Алуа ханым. Бұл жерде атап өту керек, жаңағыдай шын мәнісінде 3-ші, 4-ші сыныптан бастасақ жақсы. 3-ші, 4-ші сыныптан бастасақ жақсы болар еді. Бірақ біз жаңағыдай 2, 3 тіл, 4 тіл, 5 тілге қарсы болмауымыз керек есептен. Себебі мынау, үлкен зерттеулер бар, көптеген зерттеулер бар, яғни 4, 5, 3 тіл, 2 тіл білетін тіпті балалардың өзі кейінірек өте үлкен интеллектуалды жетістіктер көрсетеді. Жоқ, біздің арамызда мысалға 8 тіл білетін азаматтар да бар. Бірақ өз тілдерін ұмытқан жоқ қой. Неге бұлай? Ал кейбір адамдар 2 тілден кейін өзінің тілін ұмытып кетеді. 6 ай жаңағы шетелге шыққан адамдар тілін ұмытып қалады. Бұл неден деп ойлайсыздар?
Менің ойымша баланың бастапқы кезінде жаңағы ойының қалыптасу кезеңінде ол бір ана тілінде ғана болған дұрыс деп ойлаймын. Бір жаһандану туралы бір қызық мысал келтірейін. Жаһанданудың миграциялық қаупі болады. Мысалға, еңбек миграциясымен бірге келетін жаһандану бар, туризм бар. Еңбек миграциясымен барып сол елді бүтіндей облыстарын, аудандарын жұтып жіберген, түркілендіріп жіберген мысалдарды айта аламыз. Мысалға, Германиядағы түріктерді алайық. Олар қалай бүтіндей аудандарды не істеді? Түріктендірді, донер, сол тілде сөйлей бастады. Сосын түріктер не істеді? Мешіт салсақ бола ма деді, салыңдар деді. Ал ақырында Ангела Меркель оны қалай тоқтатты? Мектеп салуға бола ма деді, жоқ деді. Бізде осы еңбек миграциясымен жаһанданудың қаупі бар ма? Енді түсініп тұрсыздар ғой, мен ымдап тұрмын. Негізінде мына жаһандану дамыған елдерге жақсы үлкен басымдықтар береді. Біріншіден, дарынды адамдар басқа елдерде не істегісі келеді, сол дамыған елдерге көшкісі келеді. Неге десеңіз, қазіргі таңда былай қарасаңыз, мәдениет, құндылықтар, киім, тамақ біркелкі бір деңгейге түседі. Сондықтан дарын адамға шешім қабылдау өте оңай. Бірақ менімше Қазақстанның бір артықшылығы бар. Біз көп ұлтты, көп мемлекетті тәжірибеміз мол. Біз әбден үйреніп қалғанбыз. Яғни басқа ұлттармен бірге өмір сүріп, олардың мәдени элементтерін өздерімізге қорытып, біздің мәдени элементтерді оларға қорытуға біздің мол тәжірибеміз. Соңғы 2 жылда қалыптасқан, сондықтан басқа елдер секілді ондай үлкен мәдени күрес, құндылықтар күресі бізде болмайды деп ойлаймын. Сода сіздің ойыңызша, мысалға еңбек миграциясымен бірге келсе, жаңа құндылық миграциясы бар, я? Қауіп жоқ па? Жоқ, меніңше ондай үлкен қауіп. Алуахан. Жалпы менде пікір саясаттағым келсем, не себептен қараңыз, біз мысалы біздің елден кеткенде де мысалы қауіп көреміз, бізге елге келсе де қауіп көреміз. Шын мәнісінде енді бұл табиғи нәрсе, бұл біздің ішкі өзіміздің былай айтқан кезде енді қорқынышымыз. Бірақ шын мәнісіне келгенде біздің елде мысалы жаңағыдай үлкен ірі компания Google мысалы деген компанияларға жұмыс істеуге кеткен кезде, мысалы Facebook дейміз, біздің қазақтың мысалы жас қыздары, ұлдары деген сияқты, оған қуану керек. Өйткені ол біздің сол жақтағы мысалы жаңағыдай жігіттер, жас жігіттер, қыздар, сол жақтағы біздің елімізді көрсетеді, біздің деңгейімізді көрсетеді, біздің қандай ел екенімізді танытады. Сондықтан да бұл жағдағы еңбек миграциясы екі жақты болады. Біздің елден де кетеді, бізге елге де келеді. Мысалы Сингапурды алайық, мысалы кезінде Ли Куан Ю қалай жасады? Сіздер өздеріңіз білесіздер, ол кісі естелігін жазады. Ең алғашқы жаңағыдай Сингапур ең алғашқы қадам жасаған кезде, ол кісі ең алғашқы министр деңгейінде де үлкен жаңағы корпорациялардың басшыларының барлығын еңбек миграциясында ең үлкен әлемдегі ең атақты жаңағыдай ең білікті мамандар шақырды өз мемлекетіне. Бірақ сонымен қатар сол адамдардың тәжірибесін пайдалана отырып, өзінің Сингапур азаматтарын дайындады өз орнына. Яғни кезіндегі басқа топ менеджердің барын елге шақыра отырып, яғни бұл шет азаматтар ғой, сол еңбекке кізіп, өзінің капиталын, адам капиталын дайындатқызып, сосын оны алмастырды. Одан Сингапурдың ұтқанын мысалы біз көріп тұрған жоқпыз. Нұрбек мырза, сіз не ойлайсыз? Кезінде кеңес одағы ыдыраған кезде Фукуяма айтқан тарихтың өлімі деп. Яғни жаһандану деген сол негізі басында вестернизация дейді ғой, батыстық құндылықтардың бүкіл әлемде үстемдік құруы деп түсінілді. Бірақ біз кейін кездерде қараймыз, батыс мемлекеттерінің өзі Америка құрама штаттарынан бастап Трамптың кезеңінде осы жаһанданудан тартына бастады. Протекционизм дейді, өзінің ішкі мемлекеттік несін қорғау саясатын жүргізе бастады. Бұл жерде енді қаншалықты әрбір мемлекет осы жаһандану деген осы ненің ішінде, үдерістің ішінде бәсекеге қабілетті болады, соған байланысты. Жаңа саясат мырзаның айтқанымен келсем, кейбір мемлекеттер бар, сол осы жаһандану үдерісінің ішінде өзінің консерватизмі, өзінің ұлттық құндылықтарымен оның ішінде өзіндік бір рөл алып отқан. Жапония, Корея секілді, Түркия секілді. Мен бір қысқаша қосып кетейінші осы жерде. Бір үлкен жаһандық әділеттілік бар негізінде. Яғни үлкен алпауыт елдер өз құндылықтарын, мәдениеттерін кішкентай елдерге таратуға мүмкіндік береді. Мына әлеуметтік желілер, коммуникация. Бірақ мына әділеттіктің қызығы, кішкентай елдер, монокультуралар көп кішкентай. Мысалы, оңтүстік Кореяда Gangnam Style деген бірінші шықты ғой виралды видео. Қарыс тілінде ешкім білмейтін, ешкім танымайтын, осыдан 20 жыл бұрын ол әншіні глобалды жаһандық сахнаға шығару үшін миллиардтаған ақша керек еді. Қазір мына телекоммуникация, әлеуметтік желілер кішкентай, жабық, ешкім көрмеген
кіп кішкентай елдердікі де бүкіл сахнаға шығарып Димаш секілді, сондықтан біздің тарихи шансымыз бар. Сіз бұған әділеттілік ретінде қарап отырсыз, иә? Солай. Жаһанданудың бір әділеттілігі деп. Енді қараңыздар, бұқаралық мәдениеттің қаупі бар ғой. Бар. Дәл осы бұқаралық мәдениеттің соңынан жүре берек бәріміз. Q-pop дейміз, анау дейміз, мынау дейміз. Соңында біздің өзіміздің ұлттық мәдениет жұтылып кетпей ме, жоғалып кетпей ме? жоқ мысалы қараңызшы, Керісінше оны шығаруға болады қазір жаһандық бізде мысалы сахнаға. мынандай әлемде зерттеу бар, иә? Иә. World Value Survey деген. Яғни бұл адамдағы бүкіл әлемдегі құндылықтарды зерттейтін үлкен зерттеу бар. Бұл зерттеудің 7-ші толқыны болды. Осы арада Қазақстан осы толқынның жаңағыдай зерттеу толқынына 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-шісіне қатысты. Мен бастаған уақытында Иә. бірінші толқындарды. Иә. Яғни бұл әлемдік мысалы зерттеу ғой. Осы салыстырма, яғни енді ғылыми негізге сүйенейік. Жалпы стереотипке емес, ғылыми негізге. Бұл нені көрсетеді? Жаңағы 7-ші толқынның зерттеуінің нәтижесін қарасақ, әрбір мемлекеттің жаңағыдай өз азаматтарына сауалнама жүрген кезде көбісі жаңағыдай ұлт, мемлекет, ұлттық мемлекет, тіл, жаңағыдай сияқты дін деген сияқты нәрсенің барлығына өте үлкен мән береді екен. Яғни егер осы зерттеудің нәтижесін көрсек, мысалы назар аударсақ, ол жаңағы біздегі үрей, ол көп жағдайда мүмкін негізсіз шығар деп айтуға болады. Себебі әрбір мемлекеттің зерттеуіне қарасаңыздар, ол ашық түрде жарияланған, сайтта жарияланған, оны алып көруге болады. Яғни ұлттың тілі, ұлттың діні, ұлттық мәдениет, ұлттық құндылық, ұлттық тәрбие деген нәрсеге басымырақ бәрібір халық басым береді екен, басымдық береді екен. Сондықтан да бұл зерттеудің нәтижесі көрсеткендей бізде құндылық бар екен. Жаңа сіз ұлттық иммунитет бар, біз одан қорықпауымыз керек дейміз. Дегенмен де осы жаһандану үдерісі кезінде осы иммунитеті жоқ, немесе әлсіз халықтар антивирусы күшті ұлттарға жұтылып кетеді деген пікір бар. Саясат мырза, сіз зерттедім деп айтып отырсыз ғой. Сондай ұлттар бар ма? Айтып беріңізші, мысалға жұтылып кеткен, жойылып кеткен. Енді адамзат тарихында болған ондайлар. Мысалы, ақш-та өзіне былай қарасаңыздар, европалықтар бірінші келгенде 50 миллионнан астам сол жергілікті халық болды. Олар қазір бірнеше миллионға ғана қысқартылды. Тілдерінде жоғалтып алды, нелерінде көп, дәстүрлерінде жоғалтып алды. Наваха, Апаче, Каманче көп ондай нелер. Үндістанның өзінде қазір қарасаңыздар, мына ағылшын тілін және хинди негізгі тілдің басымдылығымен көптеген мына әсіресе оңтүстігінде кішігірім басқа тілде сөйлейтін, енді оларда үнділер, бірақ өз тілдерінің олар жоғалтып жатыр қазір ассимиляция процесінде. Бірақ менде мынандай бір үміт бар, үмітсіздік шайтаннан дейді ғой. Қарасаңызшы, қазақтың тарихында не түрлі, не қиын жағдайлар болды. Ақтабан шұбырынды болды. Мына түріктермен ассимиляция болды. Қытайлықтардан үлкен шабуыл болды. Алтын Орда күйреп, сосын тілімізді жоғалттық па? Жоқ. Ұлтымызды жоғалттық па? Жоқ. Қазақтың аты өшті ме? Жоқ. Сондықтан бұл үлкен өзгерістерден қатты қорықпау керек. Бұл өзгеріс мүмкіндік. Сол мүмкіндікті дұрыс қолдануымыз керек. Жақсы, солай дейік. Мүмкіндік, бұл керемет. Жаһанданудан қорқудың қажеті жоқ. Ал біз жаһандану үдерісінде дұрыс түсініп қолдануымыз керек. Қолдануымыз. Жаһандануға біз не бере аламыз? Неміз бар біздің беретін? Қараңыз, бізде, мысалы мен өз басым азамат ретінде ұлттық өнімді пайдалануға тырысамын. Мысалы сіз дүкенге барасыз, бізде ұлттық өнім шығады солай ғой. Тамақ, мысалы тұрмыстық химия шығады бізде, мысалы аяқ киім шығарады, біз киім шығарамыз. Яғни ол башқан кезде менің азамат ретіндегі өз мемлекетіме, өзімнің ұлттық өніміме, ұлттық өндірушілерге қосқан үлесім. Яғни ол мысалы осыны егер біз жарнамасақ, егер осыны көп жағдайда халықтың ортасында жақсылап түсіндірсек, бізде ұлттық өнім бар, мысалы бізде де бәсекелес болатын тауарлар бар деген сияқты тұрсақ, оның барлығы ол башқан кезде жаһандаудың бір күресі. Жақсы, киім кешектен бөлек біз не бере аламыз әлемге? Мысалға, жаңағы сіз Gangnam Style'ды мысал келтірдіңіз ғой, мәдениетімізді берейік дейік. Мысалы бізде Құрманғазы оркестр бар, Тәттімбет оркестр бар, бұл біз мысалы біз күнделікті Қазақстанда болғаннан көре бермейміз. Шын мәнісінде қараңыздаршы, Құрманғазының, Тәттімбеттің гастрольдерін шетелге шыққан кезде қаншалықты үлкен мысалы марапатқа, қанша үлкен жетістікке ие болады сол мысалы оркестр. Ол біздің ұлттық өнер, ол біздің музыка. Біз әрқайсымыз жаһандануға меніңше тұлға бола алсақ, ерекше айрықша талант бола алсақ бере аламыз. Мысалға, біздің Димаш Құдайбергенді алайықшы. Әлемге қандай біздің қазақ екеніміз танытты ма? Танытты. Бұл да бір бренд. Біз жаһандануға өзіміздің бірінші өнеріміз осы Димашты беріп жатырмыз. Солай емес пе? Басқа тағы не бере аламыз? Және ерекше осы Илон Маск сияқты, тағы кім бар? Цукерберг сияқты бізде кімдер бар? Сондай бір таланттарды тәрбиелеуіміз керек. Сол салада, сол мақсатта саясат мырза жұмыс істеліп жатыр ма? Айтыңызшы. Жұмыс істеліп жатыр. Мен қазір мына болашақтықтар білесіздер, болашақ бағдарламалар, басқа бағдарламалар өте көп.
негізінде кейде оларды қатты ұрсады, неге шетелге кетіп бара жатсыздар, неге шетелдік компанияларға бара жатсыздар да, мен іштей қуанам. Оларды ұрсуға да, сөгуге де керегі жоқ негізінде. Неге десеңіз, олар қазір құнсыз тәжірибе жинап жатыр. Мен екі-ақ мысал келтірейін, осыдан 2 жыл бұрын 3 жыл бұрын Берлин қаласында жүрдім, сонда түріктердің, түрік ағайлардың дөнерін жеп. Сонда бір неміс кісі біздің қалпағымызды, біздің киімімізді, ұлттық киімімізді киіп алып, мен қызғанып бардым, неліктен мына киімді киіп алып, білесіз бе, бұл қазақтың ұлттық киімі деп, шапанымызды. Сонда айтады, қазір дүние жүзінде, әсіресе неміс, Европа елдерінде қазір no name деген бір жаңа мәдениет шықты. Гуччидан, басқа нелерден бәрі шаршап, маған уникальный, сондай ешкім басқа кие алмайтын бір киім, осыны Қазақстанға барып алып, Алматыдан бір барғанда алыпты, осымен жүрмін дейді, бәрі таңғалып, сол кісімен түсіп жатыр. Яғни керісінше қазір архитектура болсын, киім болсын, Netflix, мысалы Netflix не істеп жатыр қазір, дүние жүзін аралап хикаялар іздеп жатыр. Біздің дастандарымыз, жырларымыз, мына ер тарғын, қыз жібек, оларды да шығара беруіміз керек. Неге десеңіз, қазіргі таңда дүние жүзінде өзгеше бір мәдениеттердің, өзгеше хикаялардың сондай үлкен ізденісі бар. Сол толқынды түсінген оңтүстік кореялар, жапондықтар, тайваньдықтар қазір қарасаңыздар, сол үлкен толқынды ұстап алып, өздерінің тағам мысалы. Қазір білесіздер 5-6 жаһандық тағамдары бар. Итальяндық, сол жапондықтар солардың ішінде кірді. Қытайдың кухнясы ас. Сондықтан біз де сол толқынды түсініп кіріп алсақ, меніңше дарынымызда, энергиямызда жастардың креативті ойлай білу қабілеті бар. Біздің енді ұлттық ойындарымызды мысалға жаһандық мәдениетке бере аламыз. Мысалы, Ұлыбританияда киіз үйді қазір туристік бағыты өте кең пайдаланады екен. Олар мысалы жаңағыда киіз үйдің жаңағыда экологиялық, енді бұл не ғой, кемпинг сияқты, глэмпинг сияқты бір неде киіз үйді бүгінде өте жақсы пайдаланады. Мысалы, ол біздің ұлттық архитектурамыз ғой. Нұрбек мырза. Менің ойымша, әрбір ұлттың қазір жаһандану процесінің ішінде бір мықты тұстары бар. Сол мықты тұстарын дамытады. Біз енді өте үлкен ауыл шаруашылық потенциалы жоғары бір мемлекетпіз. Біз қазір мысалы осы саланы дамытатын болсақ, кәдімгі бәсекеге қабілетті таза экологиялық тұрғыдан таза ауыл шаруашылық өнімдері арқылы біз әлемдік осы неде жаһандану процесінде өзіндік бір бәсекеге қабілетті ұлт ретінде өзімізді көрсете аламыз деп ойлаймын. Біз Саясат мырза, сіздің бағанағы бір ойыңызға тағы есіме түсіп отыр, қосып кетейін. Сіз шетелге келіп жатқан жастарға ренжімеу керек деп жатсыз ғой. Ренжімеу керек, ренжімеу керек, бірақ егер олар осында өздерінің, олар бізге ренжіп келіп жатқан сияқты емес пе? Дәл солай, дәл солай. Неге десеңіз, өкінішке орай біздің экономиканың құрылымына қарасаңыздар, көп мүмкіншілік жоқ. Біз сол мүмкіншіліктерді жаратып, оларға қызықты жобаларды берген жағдайда, ол көбісі қайтып келеді. Бұл да жаһандануға төтеп беру болып саналады. Дәл солай. Қымбатты спикерлер, пікірлеріңізге рахмет айтқым келеді. Жалпы жаһанданудан қорқудың қажеті жоқ. Бұл вирус емес. Жаһанданудың жақсысынан үйреніп, жаманынан жиренуіміз керек. Келсесіздер ме? Алып қосарларыңыз бар ма? Әлихан Бөкейханұлы айтқандай, қазақ елінің бір жақсы жолы бар. Ол мына 3-ақ жолы бар. Кез келген мемлекеттің қазір архаика жолы жабылу, жаңалықты қабылдамау. Модерн жолы өзінің ескісін ұмытып, жаңалыққа ұмтылу. Бірақ инновация, модернизация жолы бар. Ол сол Жапонияның жасаған жолы. Әлихан Бөкейхан ұлы біздің атамыздың айтып кеткен жолы. Сол жолды біз таңдап, Жапония, оңтүстік Корея секілді модернизациямызды өткізсек, біздің тарихи шансымыз, мүмкіндігіміз бар. Жаһандануға төтеп қарсы болып, оқшауланып алған классикалық модельдер бар ғой, ондай мемлекеттер көз алдымызда. Солтүстік Кореяны алайық, өзіміздің мынау алыс емес іргелес тұрған мемлекеттер де бар. Соқтан Түркия. Қазір білесіздер, Түркияның аты Түркия деп ағылшында, енді Түркия деп бүкіл жерде ауыстырылды. Рахмет, әріптестерімізге кезек берсек. Рахмет, Ерқанат, өте қызықты дискуссия болып жатыр. Бөлудің